Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, COVID-19 вирусын жұқтырған елімізде науқастар саны 802 адамға жетті. 63-і бұл індеттен жазылып шықты, өкінішке қарай 9 науқас көз жұмды. Соңғы тәулікте облыстағы жағдайдан мәлімет алу мақсатында студиямызға Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел шақырып отырмыз. Ғалымұрат мырза, қош келдіңіз. Кеш ақ. Бүгінгі сұхбатымызды жақсы жаңалықпен бастайық. Бір науқастың жаңағы облысымыздағы жазылып шыққан жөнінде толыққанды ақпарат бере кетсеңіз. Бүгін шынымен осы алдындағы хабарлардың бірінде жайлаған болатын, бір кісінің беті бері қарап жазылып жатыр деп, сол азамат 1985 жылғы бүгін ауруханадан шығарылды. Ол кісі Меккеден келген болатын, тіркелген кезінде бүкіл ақпараттарды берген болатын, олар ақпарат құралдары арқылы. Бірақ ол кісі келгеннен бастап дәрігерлердің жіті назарында болды, тиісті ем-домын қабылдады, сәйкесінше режимді ол кісі бұзбады. Нәтижесінде қазір құлаң таза сауығып шықты. Бірақ шыққан күннің өзінде ол кісі тағы да 10 күн үйде бақылауда болады, карантинде болады. Қайта-қайта біздің дәрігерлер жағдайын біліп отыратын болады. Сонымен қатар бұл кісімен қатынаста болған адамдардың барлығы қазір бақылауға алынған. Оларда да ешқандай жаңағы аурудың белгілері табылмады. Экспресс-тесттер теріс нәтиже көрсетті. Яғни олар ешқандай ауру жұқтырмаған. Жазылып шыққан азамат шетелден келген азамат па еді? Иә, Меккеден келген, Түркия арқылы. Содан кейін бізге келіп біз бақылауға алғанбыз. Қалған 9 адамның, 9 азаматтың бүгінгі жағдайы қалай? Қазір олардың барлығын жағдайлар қалыпты. Енді бір алаңдайтында мәселе жоқ олардың денсаулықтарына қатысты. Қазір біздің облысының дәрігерлері осы кісілердің бақылауын алған. Біз жіті назар салған аяғы ауыр қыз бар. Оның да жағдайы жақсы, күнделікті бақылауда. Күні кеше ғана еліміздің бас дәрігері Елжан Біртанов мырза қазір еліміздегі осы індет жұқтырған 20 науқасты ішіндегі жаңа науқастардың ішінде 20 науқастың жағдайы өте ауыр деген болатын. Біздің облысымызда, демек, облысымызға бұл мәселе қатысты емес. Жақсы. 14 күн карантинге кеткен Асыл Арман тұрғын үй кешені бүгінгі о жақтағы тұрғындардың қал жағдайы қалай? Бізде жалпы карантин деп аталатын түсінікте тек қана осы Асыл Арман кешені ғана бар. Ол кешенге қазір тәртіп күшейтілген. Біз мына қайта шақырылған әскерлерді сол жаққа жұмылдырдық. Өйткені жасыратын жоқ, кейбір тұрғындар мына қабылданған шараларға қарамастан тәртіп бұзып жүреді. Сондықтан бұл карантиннің ережелері толығымен сақталуын қамтамасыз етуге жұмылдырдық. Бұдан бөлек мына қаншама адам тұрады, ол жерде 22 мыңдай тұрғын бар. Олардың әрқайсысының жағдайы мысалы қандай екенін бақылау үшін әрбір үйде өзінің чаты бар. Сол чатқа біздің мамандар да қосылған. Жуырда ғана біз азық түлік себеттерін тараттық. Осы чаттың арқасында бізге алдын ала өтініш білдірген азаматтардың үйіне барып сол азық түлік тараттық. Бүгін жиын барысында облыс әкімі карантин 15 сәуірге дейін жалғасатындықтан сол кешенде тағы да 5 күн бар. Ертеңнен бастап тағы да қосымша азық түлік себетін таратыңдар деген тапсырма берді. Бұдан бөлек айта кету керек, мына тұрғын үй кешенінде тура мендегі бетперде сияқты 10 000 маска берілді. Тұрғындардың қажеттілігіне орай бұл маска енді бүкіл отбасына дерлік берілмейді. Мысалы белгілі бір қажеттілік бар, дүкенге бару деген сияқты, дәріханаға бару, сол кезде адамның киіп жүруіне қажетті бір әр отбасына 5-5-тен деп есептедік. Өйткені көшеге шыққан адам өздеріңіз білесіздер, біздің бас санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес көшеде жүрген адам бетпердемен жүру керек. Соны қамтамасыз ету мақсатында тегін берілді. Сонымен қатар ол жақтағы дәріханаларға ғана бетперделер сатылып жатыр. Одноразовый және бір реттік алуға кеңес беремін, өйткені олар өзі өте тиімді. Өйткені біздің сіз екеуміз киіп тұрған бетперде бар жоқ 2-3 сағат қана көмектеседі, одан кейін ешқандай пайда жоқ болады. Ал жаңағы көп реттіктер
ол күнделікті пайдалануға өте ыңғайлы, қолайлы. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етіп тұрмыз, сондықтан қандай да бір студия қонағына сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Хабарласыңыздар, хат жолдаңыздар. Бір сұхбатымызда дәл осы студияға хабарласқан Асыл Арман тұрғын үй кешеніндегі көрерменіміз жаңағы дәріханалардағы масканың өте қымбаттығын және азық-түлік бағаларының қымбаттап жатқанын айтқан еді. Өз көзіңізбен барып көрдіңіз бе? Қандай да бір тексеру жүргізілді ме ол жерлерге? Асыл Арманда ең үлкен Сабыржан деген супермаркет бар. Ол супермаркетпен біз жұмыс жасап жатырмыз. Ол жерде 70 коммерциялық нысан бар, бірақ ең үлкен супермаркет Асыл Арман, Сабыржан деген. Біз сол дүкенмен жұмыс жасап жатырмыз. Одағы баға тұрақты, одайы тексеріліп тұрады. Жағы маскаларға келетін болсақ, біз бетперделер таратып жатырмыз. Енді оның нақты бағасын қайым аптекада екен тексеру керек. Бірақ қалыптасқан... Санаулы ғана дәріхана істеп жатқан шығар ол жерде? Жоқ, санаулы дегенде дәріханалы 70 коммерциялық нысан дедім, бәрін тексеріп жатқан керек. Ол жерде, мысалы, спекуляциялық әрекеттерің бар болуы да мүмкін, сондықтан жерде тексеріп қажет. Точечно айтсаңыз, біз тура сол дүкенді тексеріп шығуға мүмкіндігіміз бар. Жақсы, енді көрермендеріміз үшін түсіндіре кететін тағы да бір жағдай, осы облыстық бас санитарымыз Қайрат Қажманұлы дүйсенбі күні қаулыға тағы да күшейтілгенін түсіндірме ретінде қаулы шығарды. Кеңінен тоқталып өтсек, дәл осы қаулыда не айтылды? Қазір бұны айтпастан бұрын бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдап алайық, содан кейін жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тікелей эфир ғой бұл? Әрине, иә. Аха, мен сұрайын дегенім мынау акиматтан көмек болып жатыр тамаққа дейді. Сол акиматқа хабарласау ешқандай көмек жоқ. Сол бірдесің Алматы қаласынан хабарласып. Қай қаладан? Алматы қаласынан, Алатау район. Кешірім сұраймыз, біз Алматы қаласы біздің құзырымызға кірмейтін, бұл сұраққа жауап бере алмаймын. Ал облыста қалай болып жатыр? Бізде қазір бұнан айтып жатыр. Өтініштер беріледі азық-түлік себеті бойынша. Біз содан кейін сол тиісті өтініштерге сәйкес біз барып тексереміз. Тексеру нәтижесі мысалы, қажетті деп тапсақ, сонда ұсынамыз. Бұдан бөлек еріктілер де жұмыс істеп жатыр бұл жерде. Еріктілер де жұмыс істеп жатыр. Мен мына жуырда ғана Алакөл ауданына барып қайттым. Алакөл ауданында айта кету керек, 3000-нан астам пакет азық-түлік себеті таратылды. Жаңағы қаулыға тоқтала кетсек, кеңінен айта кетсеңіз. Бұл айта кету керек, мына нөмір 4-ші қаулы, бұған дейін қаулы қабылданған бізде өте үлкен ықпалын тигізді. Осы індеттің бетін қайтару, заласыздандыру мәселесіне адамдар дегенмен ары бері жүріп тұруды тоқтатты. Қатаң тәртіп орнады. Соның арқасында біз қазір енді көзге түспек қой, бірақ бізден бар жоқ 10 адам. 5-ші қаулы не үшін қабылдады? Өйткені қазір енді көктем келді, дала жұмыстары басталуы тиіс. Біз енді оңтүстік аймақта орналасқандықтан жаңағы көктемгі дала жұмыстарына жұмылдыратын азаматтардың да жүріп тұруына қолайлы орта туғызу керек болды. Сондықтан өзгерістер енгізілді. Содан кейін дүкендердің, азық-түлік дүкендерінің жұмысы бұрын қалпына келді. Яғни өздерінің құжаттарында мысалы 9-дан 10-ға дейін істейді дейтін болса, мысалы түнгі 10-ға дейін, ол 9-дан 10-ға дейін істей береді деген сияқты. Сонымен қатар мына осы көктемгі дала жұмыстарын дайындардың алдында не керек? Ең алдымен техникалардың дайындығын тексеріп жатырмыз. Ол тексеріп шыққан кезде қажетті құрал саймандар қажет болады. Оны қайдан аламыз деген мәселе туындайды. Сондықтан жаңағы құрал жабдықтар, көлікке қажет құрал жабдықтар сататын дүкендердің жұмысын реттедік. Бірақ дүкендер ашық, барып базар алғанда жүру деген мәселе емес бұл жерде. Алдын ала тапсырыс бересіз, сол кезде ол дүкен дайында қояды. Дүкен аралау деген жоқ, нақты товарыңыз аласыз, арғарай өзіңіз қайта бересіз. Сүнікті, бізге хабарласқан көрермен бар екен, содан кейін жалғастырайық. Қоңырау қабылдайық. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Мен Қырғауылдыдан звондап тұрмын. Иә, біз сізді тыңдап тұрмыз. Азық-түлік себетін алу үшін қандай байланыс телефондары бар, соған кімге жазу керек, соны сұрайын деген. Жақсы, рахмет. Облыста жедел желі 404-404. Талдықорған қаласының
коды 78-78-82. Осы номерге хабарлассаңыз, сізді тіркеп, ары қарай жұмыс жасалады. Түсінгеніміз енді дәріхана бұрынша өз уақытымен жұмыс істеп жатыр. Және мынау көліктерге қосалқы бөлшектер сататын жаңағы дүкендер деп айтайық. Бұдан бөлек тағы? Бұдан бөлек қазір көктем кезі, яғни адамдар құрылыс жұмыстарын басталады. Сондықтан құрылыс дүкендерінде жұмыстары реттелді. Бұл жерде де айта кетіп нәрсе, бұл базарлау деген мәселе жоқ. Нақты товарлы қандай товар керек, алдын ала тапсырыс бересіз, тапсырыс беріп, сол орнынан алып барып алып кетесіз. Кешірім сұраймын. Бұл өз кезегінде жаңағы құрылыс жұмыстарын тоқтатпауға ықпалын тигізеді. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа алсақ. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Мен сөйлей берейін ба? Сәлеметсіз бе? Сауалыңызды қоя беріңіз. Мен бірінші группа инвалид балам бар. Біз қалада пропискадамыз, бірақ балтық бейде тұрамыз. Бізге продукты жағынан көмектесу керек, бізде продукты жоқ. Қай өңірден хабарласып тұрсыз көрермен? Мен қазір балтық бейден. Қалада пропискадамын. Мен балтық бей, Кировскіден. Я, біз сұрағыңыз түсіндік, жаңа айтып өткенде 8-78-82-404-404 нөміріне хабарласуға жатсызге. Рахмет, көрермен хабарласқаныңызға, сауалыңызға. Енді мынау осы халық ішінде түсініксіз тағы да бір жайт болып жатыр. Сонында түсіндіріп ашып айта кетсек, осы қаулыға сәйкес. Мәселен, түнгі уақытта біздің жүріп тұруымызға шектеу бар ма дейді бұл қаулыда? Бізде коменданттық сағат жоқ, бірақ біздің шақырып атқан үндеуіміз үйде отыр. Адам не үшін түнде жүру керек көшеде? Біздің қазір не құрылым біз саналы түрде мүмкіндігімізше үйде отыратын болсақ, ары бері қозғалыс жоқ, сондықтан сол құрылым біз болса міндетті бетін қайтара аламыз. Бізде қалада жоқ, бірақ облыста дегенмен фактілер бар тіркелген, 10 адам болды, біреу бұйымдырып шықты. Сондықтан не құрылым үйде отырған абзал. Өйткені қазір ел президентінің қолған әлеуметтік көмектерінің барлығы осы адамдардың үйде отырып бейғам отыруына арналған нәрсе. Бұл жерде айта кету керек, тағы да бүгін ғане өткен штаб отырысында жаңағы төтенше жағдай осы айдың соңына дейін жалғасатын белгілі болды. Сондықтан бұл мәселені бейжай қарауға болмайды, түнде жүрудің ешқандай қажеті жоқ. Өйткені қазір бүгінде уақыт емес, төтенше жағдай уақыты, сондықтан халықты осы мәселеге түсінікпен қарауды сұраймын. Бұл жерде айта кету керек, үйде отыр дегенде бәріміз үйде отырған жоқпыз, бірақ құрылыс жұмыстарына жұмылдырған азаматтар, көктемгі дала жұмысына жұмылдырған азаматтарға ешқандай да бір кедергі жоқ. Санитарлық посттардан тиісті құжаттар болатын болса, емін еркін өте беретін болады. Бірақ бұл тек қана жаңағы аталған екі мәселеге қатысты, қалған азаматтарға енді тәртіпке бағынуға тура келеді. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло. Сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Біз Мұқыр ауылынан едік та, селқос машиналарға сайман керек еді. Біз Мұқыр ауылынанбыз. Иә, тыңдап тұрмыз. Селқос машиналарға запчасты керек еді та, сол АКЛ-ға өтіп аламыз, қалай өтеміз? Жаңағыны айттық, өтіп таварыңызды алалас, алдын ала ескертіп, оларға қандай тауар керек екенін, содан кейін наместе алып кетуіңіз болады. Демек, бұл қосалқы бөлшектерді сататын орындар, сату орындарындағы саудагерлердің барлығы сонда онлайн түрде қабылдай ма, қалай қабылдайды? Тапсырыстарын қалай беру керек? Бұл жерде айта кету керек, көп деген, мысалы, біздің шаруалардың бәрі, бұл құжат жалпы дайындалған кезде, өте көп, мысалы, заинтересованный сторон деп аталады ғой, сол адамдармен бірге біз консультация жүргіздік. Содан кейін өте көп пікірталас болды. Тағы қосымша нәрсені алайық, қосымша нәрсені қосайық деген сияқты нәрсе. Даже мына шина монтажкалардың жұмысына қатысты. Оны ашылып тұрсын деді. Біз айттық, негізі мына СТО-лардың ішінде егер шина монтаж қарастырылған болса, тек қана сол ашық тұру керек деп. Өйткені ол жердің бәрінде адам жиналады деп. Біздің мақсат неғұрлым адамдардың бір жерде жиналуын, топтасуын болдырмау. Сондықтан тәртіп мәселесі күшейді. Енді жаңа бір сөзіңізде
сырттағы дала жұмыстарына қатысты айтып қалдыңыз. Дәл бүгінгі жаңағы мынау төтенше жағдайға байланысты құрылған мемлекеттік комиссия отырысында президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев мырза көктемгі егіс науқаны басталды. Бұл өте маңызды жұмыс. Сондықтан үкімет пен әкімдіктер осы жұмысты ерекше назарда ұстау қажет деген болатын. Біздің облыста диқандарға қандай қолдау көрсетіліп жатыр? Біріншіден бұл жылдағы жанар жағармай мәселесі. Бұдан бөлек жаңа осы жағдайда біз барлық жерге санитарлық пост қойып жатырмыз. Сол жерде ешқандай кедергісіз дала жұмыстарына жұмылдырған азаматтар емін еркін жүріп өте береді. Бұдан бөлек субсидиялар, жылдағы беріліп отырған субсидиялар, бұның барлығы режимде өтеді. Яғни дала жұмыстарына жұмылдырған азаматтар былтырда, алдыңғы жылдарда қалай жұмыс істеді, тура солай жұмыс істей береді. Бірақ дегенмен қауіпсіздік мәселесі бірінші орында. Біз айттық, шаруа қожалықтары бетперделер өз жұмысшыларыңызды қауіпсіздігін қамтамасыз етсін. Санитайзерлердің болуы, бетперделердің болуы, ол тікелей сол шаруа қожалықтарының өзінің еншісінде, яғни міндеті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен мына Қарасай ауданы Елтай ауылынан хабарласып тұрмын. Менің 15 жаста Сақым Жәбетовтің ұратын балам бар. Біз бір айдық қана оның жаңағы қан өлшейтін тест алғысы болады ғой. Сол бір айдық қана алған едік, енді жетпейтін түрі бар. Қалаға шығайын десем пост тұр, соны қалай істесем болады ол? Қан өлшейтін тесттер тек қана Алматыда бар деген нәрсе жоқ. Бұл сүнген мойынша сақтан дебет тұрып тұр қан қолшасы. Енді ол біздің облыста да жеткілікті, облыстағы дәріханалар бұрынғыша жұмыс істеп отыр. Енді Ғалымұрат мырза, әлеуметтік желіге келген хабарламаларға да көрермендеріміздің сұрағы өте көп. Әлі де түсінбей жатқан азаматтарымыз бар сияқты. Себебі біздегі ірі мегаполистердің жаңағы Шымкент, мынау Алматы, сондай жаңағы Жамбыл облысында, Нұрсұлтан қаласы да карантинге кеткен біледі. Мен Шығыс Қазақстан облысы Ұржар ауданында тұрамын. Қазір Алматыда үйіме қайтуға бола ма, қалай қайтамын, мені қаладан шығарады ма деген бір сұрақ келген екен. Қай қаладан шығарады екен? Алматыдан ба? Ұржар ауданында тұрамын дейді. Қазір Алматыда үйіме қайтуға болады ма дейді. Демек бұл кісі Шығыс Қазақстанда тұратын болып тұр, Алматыдан шығарама, шығарама деген бірінші мәселе ғой. Мысалы, бүгін маған бір азамат хабарласты, бір журналистер хабарласты. Бізде ауданда тұрады екен, облыстың аумағында, іле ауданында үлкен кісі екен әкесі. Жаңағы дала жұмыстарында жүріп мертігі қапты, омыртқасына зақым тиген. Сондықтан енді осы кісіге бақылау керек, қадағалау керек, ауруханадан шыққан емделіп, бірақ дегенмен жүріп тұру қиын. Қаладағы азаматтар қалай шығарамыз деп. Әр мәселе осы жедел штабта қаралады. Бізде де облыста жедел штаб бар, Алматында жедел штаб бар. Сондықтан мүмкіндігінше ол кісі жедел штабқа хабарласу керек. Не үшін баратын мысалы. Жедел штабтың байланыс нөмірін айта аласыз ба? Так, біздікі жедел штабтың барлығы бізде горячая линия 404-404 нөміріне хабарласса, осы мәселе бойынша да түсініктермен жұмыстар жүргізеді. Жақсы, түсінікті. Енді мынау дәл қазіргі санитарлық бекеттерде ешқандай кедергінің болмайтын жаңағы диқандардың көбісінен сырт жақта екенін білеміз ғой, аудан-ауданда жергілікті жерлерде оған ешқандай кедергінің болмайтынын білдік. Ал дәл қазіргі уақытта мынандай төтенше жағдайды пайдаланып қарпып қалуға тырысып жатқан саудагерлер де жоқ емес, мойындаймыз. Азық түлік бағасы қазір жер жерде бізге хабарласқан көрермендердің барлығы әсіресе осы жаңағы мынау Алматы облысы бойынша іле Жамбыл, Талғар аудандарынан көп хат түсіп жатады. Бізде азық түлік бағасы өте қымбат деп. Шекті бағаның қойылғанын білеміз. Осы 19 түрлі жаңағы маңызды тауарларға. Қалай жүзеге асырылып жатыр? Бұны қалай шешеміз? Бұл кешенді жүргізіп жатқан жұмыс. Яғни біз осы уақытқа дейін мынандай модельмен жұмыс істейтінбіз. Яғни белгілі бір нарықта бір тавардың бағасы асатын болса, біз стабилизационный фондта тура осы тауарды алып нарыққа шығаратынбыз. Сол арқылы бағаны тұрақтандыру отырады. Енді екінші моделін ұсындық. Және бұл модельді облыс әкімі қабыл алды. Яғни баға негізі үш нәрседен тұрақталады ғой. Бірінші базардағы баға, супермаркеттегі баға және үйдің жанындағы дүкендегі баға деген сияқты. Осының үшеуі есептеліп келеді де қорытындысы шығады деген сияқты. Біз енді бүкіл осы біздің облыстағы
аудандарга хабарласып, сиздерге тиімді дүкендердин нелерин алдык, адрестерин алдык, маалыматтарын алдык, ол мүмкіндігінше кең үлкен дүкен болу керек деп. Енді не істейміз? Мысалы, бізде қалада Магнум бар, Талғарда Магнум бар, Алматының іргесінде көптеген аудандарда Магнум бар. Ал ауылдарда ондай Магнум дейтін дүкендер жоқ қой. Енді ең ірі деген дүкендердің барлығын таңдап алдық. Бізде 19 жаңағы әлеуметтік маңыз бар тауарлар бар. Соның ішінде 17-сі біздің облыста өндіріледі. Яки не істедік біз? Біз сол тауар өндірушілерге не береміз? Несие береміз? Тиімді несие береміз? Қолдау көрсетеміз. Сол арқылы шыққан тауардың өзіндік құны төмендейді. Ол бір. Екіншісі, біз жаңағы облыс бойынша бөліп берген желілер, дүкендер желісі бар. Соларға тікелей тауарларын ұсынады. Сол арқылы біз тауар өндірушіден дүкенге дейін ешқандай делдалсыз тікелей өзі баруын қамтамасыз етеміз. Бұл өз тарапында не береді? Тауардың бағасын төмен түскенін береді. Ол бірінші, ол екінші шара. Үшінші шара, мына дүйсенбіден бастап жаңағы шекті бағаларды бекітілді ғой. Сол бойынша мониторинг тексеру жұмыстары күшейтілетін болады. Мысалы, қазір осы жайды пайдаланып бір тез арада пайда табамын дейтін кәсіпкерлер болатын болса, оларға қатысты Қазақстан Республикасының заңнамаларында белгіленген тәртіптік жаза қолданылатын болады. Жақсы түсінікті. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен Алматы облысында Сарыөзек кентінде жеке кәсіпкер едім. Мында кәсіпте банкте кредит бар. Маған кәсіпкер барып, кеше алдым мұны, төлеңіз қолданып жатыр. Деп әйтпесе, отсрочка жазыңыз дейді. Отсрочка жазайын десем, пениясын өтеді, үш айдан 90 теңге болады дейді. Ол кредиттің сомасынан бөлек. Ол фин регуляторға қарсы кредиті бар. Мен де түсінгенім бойынша сіздің кредитіңіз бар. Және сізге сол кредитіңіз төле деп мазалап жатыр. Отсрочка жазыңыз дейді. Отсрочка жазған кезде не болады дедіңіз? Айтпынша, отсрочка төле алмасаңыз, отсрочка жазасыз дейді. Жазайын десем, үш айдан кейін пениясы 90 мың теңге болады дейді. Оны үш ай болу жұмыс жасамасам, мен қалай... Қай банк? Каспи. Каспи банк. Мен Каспи банктың колл центріне звондап сөйлестім 4-9-ға. Маған солай түсіндірді. Негізі отсрочка болған кезде. Ал мен 42500-ге не заявка жібере аламын ба? Сіз енді қазір кәсібіңіз тоқтаттыңыз ғой уақытша, дұрыс па? Иә, магазинмен тоқтаттым. Иә, сіз онда нете бересіз? Заявка бере бересіз? Ал кредиттеріңізді бүгін ғана ол қайталыдан айтылған болатын үкімет деңгейінде жалпы осы екінші деңгейлі банктердің жұмысы осы төтенше жағдайға байланысты деп. Телеграмда FinReg деген канал бар, сол жаққа жүгінсеңіз болады. Екіншісі, осы редакторлар қайтан хабарласып, телефоныңызды қалдырсаңыз, мен сізге жеке хабарласып, өзім айтам, қай нөмірге хабарласу керек екен, бұны әрқайсысын жеке қалдайды. Бірақ бүгін, мен қана Каспи дегенге таңғалып отырмын да, бүгін мемлекет басшысы осы Каспидің наоборот неге мысалға келтірді. Басқа банктермен қарағанда Каспи кішкене жеңілдік жасап жатыр деп. Мүмкін бір жеке не болуы мүмкін, случай болуы мүмкін, өйткені жаңағы телефонның арғы тұтқасындағы адам мүмкін осы мәселеден хабарсыз шығар деп ойлаймыз. Өйткені мысалы, мен де осы банктің тұтынушысымын, қолданушысымын. Мендегі бар мәселелердің барлығы тоқтатылды, кәдімгі хабарлама келді приложениеге. 90 күннен кейін ақырындап төлей бересіз деп шегерімді сұрсат. Дәл қазіргі уақытта облысымыздағы банктер жұмысын жасап жатыр ма? Иә, банктер өзінің жұмысын жасап жатыр. Қаулыға сәйкес? Иә, қаулыға сәйкес. Бұдан бөлек жаңағы Қазпоштадан да жұмысы реттелді. Жасыратын жоқ, айту керек. Мына ең бірінші күндері осы 42500 деген мәселеде елдің бары жаңағы неге барды? Банктердің алдына жиылды. Онымен жұмыс жасалды. Қазір қайтсаңыз бүкіл банктердің алдында мынандай 4-5 нелер тұр. Белгілер тұр, яғни адамдардың ара қатынасын шектеу бойынша. Сондықтан жұмысы олар өздерінің жұмыстарын жалғастырады. Сосын мынау көпшілікті көп толғандыратын тағы да халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмыстары қалай болып жатыр қазір? Онлайн деген қызметтер қазір тек қана қашықтан онлайн түрде беріледі.
Жаңағы біздің азық-түлік жөнінде айтып жатқанымызға қатысты болу керек. Бір көрерменіміз жазған екен. Талдықорған қаласы Магнумда пияз, картоп, жуаның түрін көрсеңіздер, адам тұрмақ малда жемейді, өнімдері шіріп бұзылып кеткен, кім бақылайды Талдықорған қаласы дейді. Магнумдағы товарлар шіріп кеткен дегенге мен келіспеймін. Мүмкін емес. Тексеріс жасау керек шығар. Жоқ, тексеріс күнде жасалады. Әрі дүкендерде қазір мына облыс әкімінің ескертуінен кейін тексеріс күнде жасалады. Және сәйкесінше есепте беріліп отырады. Сондықтан біз даже мына қай өңірде қай тауардың азайып бара жатқанын біліп отырамыз күнделікті. Және сол тауарды мысалы береміз. Алдында өңірлер облыс әкімінен сын естіген болатын. Мына өңіралық байланыс жоқ деп. Мысалы Нарынқолда өсетін картошканы Талғар мысалға келтіріп, Талғар ауданы неге сұрамайды деген сияқты. Не бас Бақанастағы күрішті неге сіздер өздеріңізге сұрап алып келіп алмайсыздар деген сын ескертіп беленген. Бұл жұмыс қазір жүйелі түрде жүргізіліп жатыр. Бізге хабарласқан дүйсенбіден бастап біз бағаның дүкендердегі бағаны одан да жіті тексеретін боламыз және сәйкесінше шара қолданатын боламыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен. Біз сіздің деп тұрмыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Не, мен мынандай сұрақ бар еді. Жаңа Домкомфорттан мен телефон алған ғой. Несиеге. Қайдағы? Анығырақ айтып жіберсеңіз. Домкомфорт деген магазиннен мен андай телефон алғам да. Иә. Домкомфорт деген магазиннен. Соған енді мен анау күні 20-сынан кейін отсрочкаға не жазсам, мен қазір Жамбыл облысының азаматымын. Қазір Алматыдан мына неде қалып қойдым да, такси тоқтап қалды. Такси жұмысын тоқтап қалды. Мен қазір Қараудамын мысалға да. Мен Яндекс таксимен жұмыс істей алмадым. Жаңатас деген ауылдамын. Керемет. Соны жаңа отсрочка беріңізші деп жазсам, маған қайта қайта күніге жаңа 1000 теңгеден не қосып жіберіп жатыр. Түсінікті, сауалыңыз. Тағы банкаға Домкомфорт деген сауда дүкенінен алған сияқты. Иә, сауда дүкенінен. Қай банктен екенін айтпады. Негізі бүкіл Каспи банк болу керек. Неге? Редакторларымыздың айтуы бойынша Каспи банк дейді. Жаңа 4-9-ға хабарласып, дұрыстап сөйлесу керек. Олардың жұмыстары мысалы қайталап айтамын, бүгін үлгі ретінде көрсетілген. Сондықтан мүмкін бір түсініктеушілік болып қалған шығар. Әлеуметтік желі арқылы көрерменімізден тағы да бір сауал түскен екен. Мен Қарабұлақтамын, Талдықорғанға барайын деп едім. Себебі қызымды көруім керек. Тұрмыста аяғы ауыр. Соған бір рет барып көрейін деп едім. Рұқсат етіле ме дейді. Енді тұрмыстағы әйелім, ой, қызыңыз енді аяғы ауыр болатын болса, негізі жүріп тұрып тоқтату керек. Біз қазір тура қазақ басшылыққа салынтырмыз, да? Құдам бар еді, соны көріп білейік деп. Әлі осы індеттің көп таралуы құдалықтан басталған жоқ па? Иә, бізде аурудың барлығы мысалы қарап тұрсаңыз, енді Қызылордада бүгін мысалы талқыладық. Қараңыз қалай қаттырып кетті. Оның бәрі не үшін? Туған күн, құдалық, той, тағысын тағы. Тоқтату керек жұмысты. Ары бері қозғалысты. Бүкіл отбасылық мерекелердің барлығына шектеу қойылған. Тәртіпке бағыну керек. Құдай қаласа, аман есен болса, аман есен мына ненің осы айдың соңында егер шектеу алынып тастайтын болса, сол осы айдың аяғында көресіз. Бұл енді төтенше жағдайды 30 сәуірге дейін бүгін созған хабардар болып отырған шығар. Барлығы дәл қазіргі уақытта халыққа бірден бір керегі ең бірінші өзінің денсаулығы болса, екінші азық-түлік қой. Әлеуметтік дүкендер дәл қазір қалай жұмыс істеп жатыр? Жер-жерде бар ма бұл әлеуметтік дүкендер? Жаңа мен айтқан нелер дүкендер, екінші модель деп айттым ғой, бағалар. Сол дүкендердің барлығы автоматты түрде әлеуметтік дүкен болып есептелетін болады. Өйткені бұл жерде айту керек. Мысалы, нанның өзін алатын болсақ, наннан ешқандай дүкен пайда таппайды. Олар керісінше мына нанды салатын пакеттен пайда табады. Ал бірақ басқа да дүкендегі тауарлардан дүкенге келгеннен бір нан алып қана қайтпайды ғой. Тағы да сәйкесінше заттар алады. Сондықтан осы модель бойынша жұмыс істейді. Яғни бүкіл осы біздің желіде жұмылдырған дүкендердің барлығы автоматты түрде әлеуметтік дүкен болып есептеліп кетеді. Қалмұрат мырза, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Біз тікелей эфирдеміз, уақыттың шектеулі екенін сіздер жақсы білесіз. Жақсы жаңалықпен жүздесейік.
Қадырлы көрермен, мен сіздермен осы жерден қоштасамын, амандықта жүздесейік.